Ағила ханшайым. Ертеде бір хандық болыпты, сол елдегі ханның ханымы 6 жылдан кейін жалғыз қыз туыпты. Атын Ағила қойыпты. Бұл есім ақылды, парасатты деген мағынаны білдіреді екен. Хандықта Гүлшат деген көріпкел әйел де өмір сүріпті. Елге жау келе жатса, ол ханға алдын ала айтып отырады екен. Ханымның қыз туғанын естігенде көріпкел әйел елдің қызғанышы қозады. Өйткені ол жаңа туған ханшаның өсіп кейін осы мемлекетті басқаратынын білетін. Хан сарайына емін-еркін кіріп шыға беретін. Ол көп ұзамай ханның әйелі ұйықтап жатқанда ханшаны ұрлап, өз қызына қосып бірге бағады. Хан мен ханым қыздарын ұзақ іздейді, бірақ таба алмайды. Ханшаның жалғыз белгісі оң жақ тізесінің астында осы мемлекеттің картасы секілді қалы бар екен. Жер-жерге хабар жібереді. Кім ханшаны тауып берсе, өз көтеріп кете алатын алтын беремін деген жарлық шығарады. Бірақ ханшаны ешкім таба алмайды. Хан ақыры алдына көріпкелін шақырады. Хан ием, ханша ізім ғайым жоқ, ешбір дерек қалмаған. Сондықтан оны осы бастан ұмытын істейді әйел. Оның сөзіне сенген хан қызын ұмытуға бекиді, ал ханым үмітін үзбейді. Күндер жылжып өте береді. Көріпкел Ағиланың атын Айша деп өзгертеді. Өйткені өз қызының есімі Ғайша еді. Гүлшаттың үйіне адамдар көп келетін. Келгендер Айша мен Ғайшаны егіз деп ойлайды. Себебі көріпкел екеуін бірдей етіп киіндіретін. Болашақтарын білгісі келген әр адам көріпкелге екі тілді тастап кететін. Қызы Ғайша сол ақшаға зырға жүзік алып, өзін ханша сезініп өмір сүретін. Ал Айша қарапайым күн кешетін. Кейін аналары екеуін хат танысын деп молдаға береді. Үйренуге ынталық зерек Айша тезі хат танып алады. Ағила 9 жасқа келгенде бір күні түсіне ақсақалды шал кіреді. Аппақ киім киген, жүзі жылы кісі. Ағила қызым бер кел, дейді өзіне шақырып. Ата, менің есімім Ағила емес, Айша дейді. Ағила ақсақалдың алдына барып, жоқ қызым, сенің азан шақырып қойған атын Ағила дейді. Ақсақал өмір естімеген әңгіме айтып, сен осы елдің ханының қызысың, қызым. Сен кейін ел басқаратын әмірші болатыныңды білген, қазіргі шешен ұрлап алған. Сен өте білімді қызсың. Біліммен қоса сен енді батыр болуың керек. Сондықтан сен өсіп өскеннен кейін мен сенің ісіне кіріп дүние жүзіндегі тілдерді және жаумен қалай соғысуды үйретемін. Ағила антан болып бұл сөзге сенер-сенбесін білмей үнсіз қалады. Бір қызығы содан бастап ақсақал күнде түсіне кіретін болады. Көп тіл үйретеді және соғыс өнеріне жаттықтырады. Ағила 16-ға толады. Бұл кезде хан қатайып, 6 ұлымның қайсысы хандығымды жақсы басқарады деп уайымдап жүреді. Ханның ұлдары не садақ атуды, не қылыш сермеуді білмейтін еді. Осы күндердің бірінде елді жау шабады деген хабар береді көріпкел. Өзінің бәрі бермей ұлдарынды жібер, соғыса алуды үйренсін, әйтпесе олар да кейін қалай ел басқарады деген сәлем айтады тағы да. Хан амалсыз 6 ұлын соғысқа аттандырады. Өкінішке орай 6-ы да жау қолынан мерт болады. Сол күндерде Ағиланың түсіне әлгі ақсақал тағы кіреді. Бұл жолы қанжығасына дулыға садақ қылыш байлаған ат жетектеп әкеледі. Жортқанда жолың болсын, еліне аман орал дейді, артынан бата беріп. Ағила оқыс оянып орнынан атып тұрады. Сыртқа шықса, мама ағашының кісіненіп бір арғымақ байлау тұр екен. Оны мініп соғысқа аттанады. Көріпкел мен Ғайша оны қайда кеткенін білмей қалады. Ағила ақсақал үйреткен әдісті қолданып, жаудың ішіне кіреді. Тілдерін білгендіктен соғыс тәсілін өзі үйреніп, адам шығынын шығармай жеңіске жетеді. Елге аман оралады. Өз еліне мұндай батыр шығады деп ойламаған хан Ағиланың ордасына шақырады. Кімнің қызысың деп сұрайды көрген бойда. Сіздің қызыңызбын дейді Ағила. Хан бұл сөзге сенер-сенбесін білмей сасып қалады. Бұл сөзіңді немен дәлелдейсің дейді. Артынан қайта қатуланып, сөзімді оң жақ тіземнің астында қал дәлелдейді дейді. Ағила ханға қасқая қарап тұрып, біле сала балағын түртіп тізесінің астындағы қалын көрсетеді. Осыған дейін үнсіз отырған ханым орнынан тұрып Ағилаға қарай жүгіреді. О құлыным дейді, жетіп барып бауырына басып, жүрегім сенің тірі екеніңді сезіп еді. Аналық сезімін алдамаған екен. Сөйтіп Ағила ақыры ата-анасын табады. Мән-жайды білген халық оған қастық жасаған көріпкелді қызымен қоса елден қуады. Бірақ Ағила кейін ел басқаруға отырғанда өгей шешесін қаңғыртып жүрген жерінен тауып әкеліп қарауына алады. Наразы болған халқына оның елдің амандығын сіңірген еңбегі көп. Кезінде жау шабатын күні бұрын хабарлап, бізді талай қауіптен аман алып қалды. Бір рет қателескен екен деп, бәрін ұмытса әділеттілік болмайды. Әрі ол мені бағып өсірді ғой. Мен оны қалай далаға тастаймын деп араша түседі. Ел де оның уәжіне келіседі. Әрі қызын ақылдылығына шүкіршілік етіп кесім береді. Әділ билеуші болған Ағила ханша халқын ұзақ жыл басқарыпты дейді.